Германияның қазағы Өмірхан Алтын нағыз арандатушы. Сондықтан мынау қазақ тілді сайткерлер, блогерлер, Қытай мен қазақтың достығын дәріптеушілер, Қытайдың Қазақстандағы диаспорасы деген статус алған хуачаулар, аталмыш мұғажірлер бұғанға дейін Өмірхан Алтынға баса мән беріп келген жоқ. Бұл үлкен қателік. Жаңағы аталмыш хуачаулардың, яғни Қытайдың Қазақстандағы диаспорасы деп статус алған, Қытайға барған кезде тұтас Қытайдың диаспора комитеті, Қытайдың партия орталық комитетінің политбюросына тіке жауапты, шетелдегі Қытай диаспораларын басқаратын аталмыш комитет құрақ ұшып күтіп, жатып жастық иіліп төсек болып күтіп алатын сол Қазақстандағы Қытай диаспорасының өкілдері бұғанға дейін Өмірхан Алтынды елеген жоқ, ескерген жоқ, мән берген жоқ. Бұл үлкен қателік. Өмірхан Алтын нағыз шпион. Қытай мен қазақтың достығын бүлдіруші, екі елдің ортасына сынақ ағушы. Ол Астанада өткен дүниежүзі қазақтарының 5-ші құрылтайында Қытайдағы қазақтардың мәселесін елбасының алдында, бүкіл ақпарат құралдарының алдында ең алғаш көтеріп тастаған қылмыскер. Оны сол кезердің өзінде жетіқабат жердің астына тығып, көкке ұшса сирағынан, жерге кірсе шашынан жұлып алып, паспортына қара таңба басып, ту сонау Германиясына қарай қуып жіберу керек еді. Біздің хуачаулардың, Қытай мен қазақтың достығын дәріптейтін Қытай диаспораларының үлкен қателігі, олар сол жиналыста осы батыл қадамға бара алған жоқ. Тіпті бұғанға дейін әлеуметтік желіде олар атажұрт еріктілеріне ғана шүйлігіп, атажұрт еріктілерін достықты бүлдіруші, Қытайдың шпионы, Американың шпионы, ананың шпионы, мынаның шпионы деп оларға сан мәрте шпиондық атақтар бергеніменен Өмірхан Алтынды ұмыт қалдырды. Міне бұл жаңағы хуачаулардың үлкен қателігі. Әлеуметтік желідегі неше түрлі фейк аттармен бүркеніп, Қытай компартиясының рухы бойынша төңкерістік рухты жалғастырып, 24 сағат әлеуметтік желіде отырып, атажұрт еріктілерінің арандату қарекеттеріне батыл соққы беретін, сол екі елдің достығын дәріптейтін азаматтар не үшін Өмірхан Алтынды елеусіз қалдырды? Анығында атажұрт еріктілерінің сапында жүріп, анау Германияда тұрып атажұрт еріктілерін қолдап, анау құрбан айтты, анау Германияда тұрып атажұрт еріктілеріне құрбандыққа шалатын малдың ақшасын алып кеп, күйеулері Қытайда қамалып отырған, жыл 12 ай ет түгіл қызыл көрмеген, еттің не екенін ұмытып кеткен сол тірі жесір келіншектерменен әкелері Қытайда қамалып отырған тірі жетімдерге ет таратқаннан ақ Өмірхан Алтынның нағыз арандатушы екенін білуге болады. Болмаса анау Германиясында рахаттанып, немістің сырасын ішіп жүре бермей ма? Қазақстанға келіп, ондағы жаңа Қытайдан қорлық көрген әйелдердің мәселесін көтеріп жүргені несі? Сондықтан мынау Қазақстандағы Қытай диаспорасының өкілдері нағыз жауларыңды танып алыңдар. Ол Өмірхан Алтын. Өмірхан Алтын міне кеше 15-ші қазанда, 14-ші қазанда Женевада өткен Біріккен ұлттар ұйымының кісілік құқық туралы, адамдық құқық туралы жиналысында Қытайдағы қазақ мәселесін тағы бір мәрте көтерді. Ойбай, бұл не сұмдық? Қытай компартиясына қарсы жұмыс жасаған Өмірхан Алтынның мына қылығын кешіруге бола ма? Асыл бөлейін десең, дамбалбау табылмайтын сұмдық қой мынау деген. Сондықтан мына әлеуметтік желіде мынау Қытайдың қылмысын ашып жүрген, Қытайға қарсы жұмыс жасап жүрген, Қытайда күйеулері қамалған тірі жесір, Қазақстандағы тірі жесірлер мен Қытайда әкелері қамалып отырған тірі жетімдерді қайта-қайта конференция өткізіп Алматыға шақырып, қайта-қайта оларға көмір таратып, ұн таратып, ет таратып жүрген мынау атажұрт еріктілері деп аталатын аталмыш арандатушы ұйыммен ғана күресе бермей, сол осы аталмыш ұйымның Германиядағы өкілі атаманы перде артында тұрған жаңағы нағыз арандатушысы Өмірхан Алтынды қағыс қалдыруға болмайды. Сондықтан атажұрт еріктілеріне берген атақтарыңыздың бір бөлігін,
тіпті ең үлкен бөлігін Өмірхан Алтынға да беріңіздер. Нағыз арандатушы Өмірхан, нағыз достықты бүлдіруші де Өмірхан. Сондықтан мына Өмірханға бұғанға дейін ешқандай бір шпиондық мәртебе берілмей қалыпты. Достықты бүлдіруші, арандатушы, өтірік ақпарат таратушы деген ешқандай атақ мәртебе берілмей, жаңағы Хуацяулар тарапынан ешқандай елеусіз қалдырылған Өмірхан Алтынды біз халық алдында түсіндіре алмай отырмыз. Сондықтан мынау әлеуметтік желіде Берік Қалыбаев, Серік Қалыбаев, тағы бірдеңе Айкерім, тағы бір санағысы жоқ, тіпті жүздеп саналатын фейк аккаунттармен шығып, атажұрт еріктілеріне қарсы неше түрлі сұмдық жазбалар жазып жатқан азаматтар, сіздердің еңбектеріңіз елеулі. Сіздерді Қытай Компартиясы мәңгі ұмытпайды. Сіздер өлсеңіздер Пекиндегі Қытайдың жаңағы төңкеріс құрбандарының үлкен коммунистерінің қасына жерленесіздер. Сіздер ақыретте сол Қытайдың коммунистерімен бірге тірілесіздер. Сіздердің еңбектеріңіз елеулі, бірақ мынау сіздер үлкен бір қызметте қателік өткізіп жатсыздар. Мына Өмірхан Алтынды мүлде ұмытып кеттіңдер. Жоқ әлде ол Германияның азаматы, оған жаңағы берген атақтарымыз еленбей қалады, оған шамамыз жетпейді деп, мына Қазақстанда жүрген, қолында тек Қазақстан паспорты бар атажұрт еріктілеріне шүйліге бермей, Қыдырәлі Оразұлына, Серікжан Біләшұлына ана атақты, мына атақты үйіп төге бергендеріңше, бір уақыт мынау Германияның азаматы болған Өмірханды да елеңдер. Оғанда бір-екі мемлекеттің шпион атағын, бір-екі мемлекеттің тыңшы атағын, тағы бірдеңе деген атақтарды беріп, елеп, ескеріп, әсіресе оның мына халықаралық ұйымда Қытай Компартиясына қарсы және Қытай Компартиясының істеп жатқан істерін әшкерлеген қылығына қарсы тиісті атақ абыройын беріп, оны да бір мемлекеттің, Американың ба, Германияның ба бір елдің тыңшысы қылып шығарыңыздар. Немесе Германия үкіметіне, неміс канцлеріне қарай арыз жазып жіберіңіздер. Сіздердің мына бұғанға дейін Өмірхан Алтынды елеусіз қалдырған қылықтарыңызды кешіруге болмайды. Сіздердің бұл қызметтегі салақтықтарыңызды, бюрократтықтарыңызды Пекиндегі Қытай Компартиясы орталық бюросы көрсе, немесе сіздер тіке бағынатын Пекиндегі шетелдегі Қытай диаспораларымен жұмыс жасайтын мекеменің басшылары білсе, немесе өткенде ғана келіп кеткен қожайындарыңыз Шыңжаңдағы саяси мәслихаттың жаңағы басшылары білсе, немесе Қытай Компартиясының шетелдегі диаспораларды басқаратын комитеттер білсе, сіздердің айлықтарыңызды қысқартып қою бек мүмкін. Сондықтан сіздер мына Өмірхан Алтынды елеусіз қалдырмаңыздар. Оғанда тиісті жаңағы атақтарыңызды беріп, әлеуметтік желіде Өмірхан Алтынның бұғанға дейін жасаған қылмыстарын тізбелеп, және оның қаншалықты деңгейде сұмдық зиян келтіргендерін есептеп, оғанда тиісті мәртебе беріңіздер. Себебі атажұрт еріктілерін айта шаршадыңыздар. Бір уақыт жаңа тақырыпты өзгертіңіздер. Атажұрт еріктілері енді бәрі дерлік Қазақстан азаматтары, оларға жаңағындай неше түрлі атақ бергеніңізбен не олардың ешқайсысын соттата алмадыңдар, не атып тастай алмадыңдар, не у беріп өлтіре алмадыңдар. Енді 24 сағат бойы отырып әлеуметтік желіде шулата бергенше, бір уақыт енді найзаның ұшын анау Германиядағы Өмірханға қаратыңдар. Немесе оның неміс азаматы екендігінен тайқып, қорқып тұрсыңдар ма? Жоқ, оған жаңағы берген атағымызды алмайды, неміс өкіметі қабылдамайды деп тұрсыңдар ма? Сендер өйтіп торықпаңдар, хат жазыңдар, арыз жазыңдар, Біріккен ұлттар ұйымына жазыңдар, Америкаға жазыңдар, жазатын жердің бәріне жазып, мынау Өмірханның қылмысын әшкерелеңдер. Өмірхан Алтын елеусіз қалып қалмасын. Құрметпен, Серікжан Біләшұлы. Телефон WhatsApp 8-747-063-90-31. Айтпақшы, әлеуметтік желіде атажұрт еріктілері өткізген барлық жиналыстарды терістейтін. Атажұрт еріктілерін Қытай мен Қазақтың екі ортасындағы достықты бүлдіруші дейтін. Осындай бір топтар бар. Олар атажұрт еріктілерінің белсенді мүшелері болған Серікжан Біләшұлы маған, Қыдырәлі Оразұлына неше түрлі жалалар жапты, неше түрлі сұмдықтар жазды. Бірақ бір түсініксіз нәрсе, олар анау Германияның қазағы Өмірхан Алтынға осы уақытқа дейін бір ауыз сөз айтпады. Анығында Өмірхан Алтынның еңбегі ересен.
сол жиналып жатқан конференциялардың бәрінде Өмірхан Алтынаға бар. Ең алғаш осы мәселені көтергенде Өмірхан Алтынаға. Нағыз көз ашық, көкірегі ояу. Бірақ бір қызық нәрсе. Жаңағы қалың атажұрт еріктілеріне жала жабатын, фейк болып, Фейсбукте талайтын, Ютубте талайтын, WhatsAppта отырып неше түрлі сұмдық мақала жазатын, қатерлі үштіктің лаңы деп неше түрлі сұмдық сала құлаш мақала жазатындардың ешқайсысы Өмірхан Алтынағаға тиіспейді. Неге? Ол Германияның азаматы. Ол жерде демократия, ол жерде еркіндік. Және ол Өмірханға мың жерінен жала жапса да, немістің полицейлерімен олардың ұлттық қауіпсіздігі пысқырмайды ғой. Дәлелің, дерегің болмаса бір тиын. Және сен немістің ұлттық қауіпсіздік комитетін ақшаға сатып ала алмайсың. Сосын олар қойш соны дейді де, жаңағы өздерінің шамамыз жетеді, атсақ осыны атармыз, чапсақ осыны шабармыз, қаматсақ осыны қаматалармыз деп бейшара сол Қыдырәлі мен Серікжанға шүйлік өтте жатады. Енді қайтсын. Сосын жоғардағыдай бір сарказмды жібердік қой енді. Нағыз арандатушы Өмірхан деп. Айыпқа бұйырмаңыздар енді. Бұл да бір қызық енді. Ертең 100 жылдан кейін біздің ұрпағымыз осыны естіп, бұл туралы да бір сала құлаш ғылыми еңбектер жазылар. Дәл бүгін Қытайда қазақтар қорлық көріп жатқанда, біз сол Қытайдың қорлығын көріп жатқан қазақтың құқық мүддесін қорғаймыз деп есіміз шығып жанталасып жатырмыз. Атажұрт еріктілерінің бұл жолда еткен еңбегін ел жұртқа қайталаудың керегі жоқ. Өткізіп жатқан жиналыстар, жиналып жатқан дәлел деректер, конференциялар, дөңгелек үстелдер, жетет жазылып жатқан мақалалар. Біз кем дегенде ештеңеге шамамыз жетпесе де, осы мәселені тарих бетінде қалдырайық дедік. Қарекеті бізден, нәтижесі Құдайдан. Біз кем дегенде осы мәселені мемлекеттік деңгейде, мемлекеттің құзырлы мекемелеріне жеткізейік дедік. Мемлекетіміздің құзырлы мекемелері тиісті тетіктерді, мүмкіндіктерді пайдаланып, Қытай жақпенен өзара бір келісімге келеме деп үміттендік. Халықарадан қандай да бір көмек бола ма деп оны да үміт еттік. Бірақ бір таңғажайып құбылыс болды. Осы жұмысты қалай бастадық, бізге солай жау көбейді. Ол жау тағы бір Чаңчунпаң, Уаңчунпаң деп бір Қытай келіп біздің көзімізге шұқып, сендер оңбағансыңдар десе, мен разы болар едім ғой. Мынау Қытай ғой деп жауыммен анық алысып рахаттанатын едік қой, шекетерімізді сүртіп алып тұрып. Мәселе бізге неше түрлі фейк атпен жала жауып, ешқайсы бір өз атымен шықпайды. Неше түрлі сұмдық жазып, өзі ештеңе істемейді. Өзі жаңа тірі жетімдердің бар басынан сипамайды, тірі жесірлердің көз жасын сүртпейді. Өзі бірақ мына жақта отырып ақыл айта береді, бізді жамандай береді, өсектей береді. Осы уақытқа дейін мен бір өзім 20 мемлекеттің шпионы болып шықтым. Осы уақытқа дейін менің жаңағы бір діни сектаның көсем болмаған секта қалмай қалды. Әйтеу енді бәрібір бір мұсылман исламның ішінде жүр. Мен христианның сектасы, буддизмнің секталарының жаңағы көсемі атаман деген атақты енді болашақта бере жатар. Бірақ қазірге дейін әйтеу қандай бір секта қауіпті болса, мен соның атаманы болып солардан куәлік алып шықтым. Ең қысқасы менің қанша тауығым барына дейін есептеп жазып шықты жарықтықтар. Өзім білмейтін байлықтарым бар екен. Енді осы жабылған жаланың барлығын көріп отырып, мен жаңа ғана бір ойыма сарт етіп бір ой келді де, осы Өмірхан ағаның еңбегі бізден зор. Ол тіпті біз мына Қазақстанда, Алматыда ғана мыңқ етіп әшейін бір ұсақ-түйек мәселе көтеріп жүрсек, ол кісі Еуропадан мәселе көтерді. Біріккен ұлттар ұйымының деңгейінде көтерді. Ол кісінің еңбегінің жанында біздікі деген жай бір жаңағы батпақта, құмда ойнап жүрген баланың қылығы ол деген. Сонда айтам да, неғып бізге жау көп, Өмірхан Алтынағаға неге ешкім бір ауыз мәу демейді? Неге ол кісі жаңа Қытайдың мен қазақтың достығын бүлдіруші, неге ол кісі Қытайдың шпионы, неге арандатушы болмайды, неге Американың шпионы деген атақ алмайды, неге ол кісі бір жаңағы уахабист па, тағы бірдеңеист па, соның сектаның жаңағы атаманы деген атақ алмайды, әшейін ешкім тиіспейді. Жоқ, ондай адам жоқ сияқты. Жаңағы аталмыш жала қор, пәлеқордың бәрі Өмірхан Алтынағаны көрмейді, естімейді, білмейді. О туралы дым айтпайды да, жатып кеп осы Алматыдағы атажұрттың еріктілеріне кеп шүйліге дау кеп. Құдай сақтасын. Сосын енді
Ол жарықтықтарда енді жайдан жай жұмыс істеп жатқан жоқ қой. Мысалы маған біреумен 24 сағат фейсбукте соғыс десе кет жар дейтін едім. Оған нервім де уақытым да жүйкем де шыдамайды, жетпейді. Бірақ енді қандай адам 24 сағат бойы 2 жыл бойы бір тақырыбын қайта айта беріп жамандай береді. Мысалы сен біреумен 2 жыл соғысшы фейсбукте, 2 жыл бір ұқсас сөзіңді қайталап 10 рет бір мақаланы, бір өзекті мақаланы неше түрлі қылып 10 рет жазшы. Ол деген сөз арнайы айлық алып сонымен шұғылданған, соны қызмет қылған адамның ғана тірлігі. Ең көкбет деген қатында бір сөзін оң қайталамайды. Ең көкбет деген қатында ең жаман көретін абысынымен 2 жыл соғыспайды. Ең көкайыл долы деген қатын біреудің артына 2 жыл түспейді. Кем дегенде бір күні түссе бер келші, бір шай ішейікші қатын дейді. Ал енді мынау 2 жыл бойы атажұрт еріктілерінің артынан қалмай қойғандарды қалай түсінесің енді? Олар енді айлық алып тұр дейсің, басқа мал жоқ, басқа ештеңкемен түсіндіре алмайсың. Бірақ енді олар бірдеңкені біліп тұр. Германияға шамасы жетпейтінін біліп тұр. Өмірханды ұстата алмайтынын, соттата алмайтынын біліп тұр. Оны жаңағы бірдеңе жала жауып, үнін өшіре алмайтынын біліп тұр, сосын тиіспейді. Болмаса Өмірханның істегені деген біздің істегенімізден әлде қайда артық емес па? Міне, себебі олар бізді ұстата аламыз деп тұр, бізді соттата аламыз деп тұр. Оған дәлел бізге жазған сообщениелер, бәр хабарлар тұр. Біздер сендерді айтып жібереміз, бүйтіп жібереміз. Ең сұмдығы бізге бір Қытай сөйтіп қоқан-лоққы жасаса ғой. Қытай бізбен алысса ғой. Қытай бізбенен бір жерде отырып сахнада кел бер кел, айтысайықшы, тартысайықшы десе ғой. Мәселе жаңағылардың бәрі өзіміздің қазақ болып тұр да. Ең сұмдық жері сол болып тұр. Мен аты жөнім Серікжан Біләшұлы, телефон WhatsApp 8747 063 90 31.